Төлеген Өмірзағұлы, Аңсар орталығының жұмысына білікті мамандар тартылған. Республика бойынша бастама көтерілген 2013 жылдары алғашқы болып Павлодар және Астана қаласында бастапа ашылды. Одан бір жыл қызмет жасағаннан кейін арнайы бас прокуратураның тапсырмасы бойынша барлық облыстарда осы іспеттес қызметтілігі бір-біріне жараса осындай коммуналдық мемлекеттік мекемелерді құру туралы арнайы жергілікті жерлерге тапсырма келген болатын. Осы тапсырманың негізінде Ақтөбе облысы әкімінің қаулысымен 2014 жылдың 4 наурызы күні Ақтөбе облысы дін істері басқармасы Аңсар ақпараттық талдау орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі деген мекеме құрылды. Сол мекеменің ашылуыменен мен сол жерге мекеменің басшысы ретінде тағайындалдым. Қазір бір жылдан асар аспас дәрежеде қызмет жасап келе жатамыз. Мекеменің негізгі мақсаты мемлекет пен діннің арасында қарым-қатынасты реттеу, конфессиялық қатынастарды насихаттау және облыстағы діни ахуалға талдау және мониторинг жүргізу және қосымша түрлі көзқарастағы түрлі жалған көзқарастағы діни ұстанымдарды немесе ұстанымдардың жетегінде кеткен кейбір азаматтарды оңалту жұмыстарымен айналысу. Оңалту жұмыстары деген сөз бір бағытта емес, бірнеше бағытта жүргізіледі. Қысқаша сол оңалтуға тоқталғым келеді. Бізден бөлек қосымша тағы да діни бірлестік, дін мәселелерінде зардап шеккен азаматтарға көмек көрсететін арнай оңалту орталық қоғамдық бірлестігі құрылған. Сол қоғамдық бірлестікпенен бірге қызмет жасаймыз. Біріншіден ең үлкен мәселе әрине азамат Құран және пайғамбарымыздың сүннетін басшылыққа ала отырып, сол нәрсені өзіне негізгі ұстаным ете отырып, дұрыс емес әрекеттерге барып жатқан белгілі. Яғни өздерінің адасушылықтарын Құран менен және пайғамбарымыздың өсиеттеріменен негіздейді, бекітеді. Бірінші атқарылатын жұмыс түсіндіру жұмыстары. Ең бірінші арнайы мамандар жинақталған, өзіміздің жергілікті мамандар бар. Оның ішінде жаңа жоғарыда айтып кеткендей теолог мамандар бар. Басқа облыстардан шақырылған мамандар бар. Түрлі шет мемлекеттерде оқыған тәжірибесі жоғары мамандар жинақталған. Оған облыста жағдай жасалған. Бірінші осы азаматтардың алдынан өтеді.